Баршаңызға қайырлы кеш. Менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін осындай керемет хит салат, алатау салатын жасадым. Рецептімен сіздермен бөлісе кетейін. Бізге керек заттар осындай ысталған шұжық, ірімшік, қызанақ, салат жапырақтары, чечил және осындай маринадталған майда қияр. Енді барлығын жақсылап тураймыз. Шұжығымызды осылайынан қиғашынан турап аламыз. Қызанағымызды да осылайынан қалай көрсетілгендей турап алсаңыздар болады. Болмаса помидор, черри салсаңыздар да болады. Ірімшігімізді дәл осылай тураймыз. Салат жапырақтарында осылайынан қатты майда емес, қатты үлкен емес, осылай турап аламыз. Чечилімізді осылайынан ашып, жаңағыдай майдалап аламыз. Осылайынан. Енді салатымызды жинаймыз. Ыдысымызға салат жапырақтарын салып, үстіне қызанағымызды саламыз. Оның үстіне шұжығымызды саламыз. Менде шұжық Ансар фирмасының ысталған аңшы шұжығы. Мінекей қиярымызды саламыз. Енді туралған ірімшігімізді саламыз. Дәміне қарай майонез саламыз. Мен 4 ас қасық салдым. Енді жақсылап барлығын араластырамыз. Достар, егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қойыңыздар. Бұйырса алда өте көп рецепттермен бөлісетін боламын. Неке салатымды жақсылап араластырып болдым. Бізде салат дайын десем де болады. Ыдысымызға салатымызды саламыз. Барлығын. Енді чечилді осылайынан үстіне қойып қоямыз. Тау секілді. Салаттың өзі аты алатау дейді ғой. Міне үлкен таудай болып шықты салатымыз. Енді дәмін айтып жеткізе алмаймын. Оны сіздерге білу үшін міндетті түрде осы рецептпен жасап көру керек. Сіздерге бір тағам жасағанда көмегім тиіп жатса, мен өте қуанамын. Менімен бірге болғандарың үшін сіздерге рахмет айтамын. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.